Не, қане, Аңсар, а? Қайда кетті Аңсар? Әке, мына Аңсардың соткасы ғой, неменеге алып алғансың? Мама! Міне, мынау не істеп жатыр? Не істеп жатырсың сен? Менің боянатын затымды алып алғансың ба, не сен? Әй, сен бала жігітсің ғой, саған боянуға болмайды ғой. Ей, Аянұр, неменеге беріп қойғансың оған боянатын заттарыңды? Бермесейші, қарасай, түрі жаман болып кетеді ғой қазір, бомж болып кетеді ғой. Боянсаң, бояна берші. Айтқанын тыңдамайды бұл, жігітсің ғой, Аңсар. Аңсар, сен жігітсің, қазір саған ешкім қарамай қояды сосын. Енді неменеге айтқанын тыңдамайды да бала, а? Аңсар деймін, әке бер. Әке бер, қолыңдағын бер. Әке. Тиме, әке. Тиме! Сен жігітсің ғой. А, боп, мама, мама, боп, мама, берем, ма. Ойбай, ма. Ал, ал, бояна ғой, ал. Боп, сенікі. Қош, білгендеріңді істеңдерші, мен кеттім, естіңдер ма? Ана қызға, балаға қара, естің ба? Боянып тастамасын, естің ба? Боп, жүр онда, кетеміз, жүр. Бояна берсін өзі, жүр. Жүр. Келеміз, жарай ма? Жүр, жүр. Жүр, залға кеттік. Жүр, мына жаққа, кухняда отырамыз. Бояна берсін өзі, иә? Айтқанын тыңдамайды ғой, иә? Түрі жаман болып кететін болды ғой. Біле, әлде сәлден кейін көреміз ба? Аянар, Аңсарды көрейікші, жүр. Аңсар не істеп жатыр екен? Боянатын заттарды алып алып, а? Мама! Мама, мына түрі қандай болып кеткен? Кірші қаны. Ей, Аңсар, қаны Аңсар? Есіп, есіп шығармаңдаршы қайда? Ей, не болып кетсің ғой сен? Аңсар қаны? Ей, біздің Аңсар қаны, Аянар? Аңсар қайда кетті? Ой, ана, ана Африкада жүретін қап-қара негрлер бар ғой. Мама, соған ұқсап қалыпсың ғой сен түрің. Біз Аңсарды әкетіп қалып негрді кіргізеді ма неге? Қан, сөйлеші. Сен Аңсарсың ба? Сен Аңсарсың ба деймін? Сен Аңсар емессің сен. Негрсің. Сен негрсің, түрі қарасай. Қаны, мама, мына таза негр ғой мынау. Мама. Е, мына негр қаяқтан келіп қалған, Аянар? Қарасай, тұршы мына жерге, тұршы, Аңсар. Тұршы мына жерге. Тұр, ананың қасында тұршы, Аңсар. Қарашы маған. Өлі, Аянар, сен аппақ болып тұрсың ғой. Біздің Аңсарды қайда құрттың, е? Ей, біздің Аңсарды қайда құрттың? А? Қане біздің Аңсар? Ана шығармаңдар есіктен. Біздің Аңсар келем дегенше бар ғой, ана шығармау керек. Е, Аңсар қане? Аңсар қане? Мына сөйлей ала ма, Аянар? Сөйлемей жатыр ғой мынау. Ей, бері кел, сен қайда кетіп барсың? Тұр осы жерде, ешқайда кетпейсің. Есікті тарт жауып тұр. Аңсар қайда? Аңсар тауып бер бізге, давай, бол. Қаны? Мына не негр ғой мына, тап-таза негр. Бері кел. Қаны, Аңсар? Қаны, Аңсар? Не, қаны Аңсар, а? Қайда кетті Аңсар? Әке, мына Аңсардың соткасы ғой, неменеге алып алғансың? Бұл Аңсардың соткасы. Ойбай, мына негр жылап жатыр ғой. Мама, мама, оп, мама, Аңсардың соткасы ма? Ма. Ей, сен шынымен Аңсар емессің ба? Аңсар емессің ба? Мына нәрсе көрсетті. Аңсарсың ба сен? Аңсарсың ба? Аңсар емессің ба? Аяна, мына Аңсар екен. Атың кім сенің? Атың кім? Али. Али? Я. О, Аңсардың папасы ғой. Атың кім сенің? Айт атыңды. Мына сөйлемейді ғой мына. Аянар ба, терезе, кухняда терезеден мына влажный салфетка әкелші, мынаның бетін сүртіп көрейікші, бар. Бар. Жоқ қой. Бүйтеді ғой. Мама. Ей, негр! Негр! Мама. Ей, негр! Мына негрді шақыршы, тыңдамай ма не? Ей, негр! Мама. Мама. Аңсарды қайда құрттың? Байлап қойды аса. Аңсарды қайда құрттың деймін? Мама, мама, аса байлап қойды. Мынау байлап қойды ма? Я. Қан, Аңсар, тауып бер, давай, бол. Бол, тауып бер. Бетке бер, бері кел, бері кел. Қара, менің қолымнан да қап қара отыр беті, қарашы. Бері кел, Аңсар, қана басың, қане басың? Қазақша түсіне ме екен, түсінбей ме екен? Ей, басың қайда? Бері кел. Ойлана, тыңдамайды ғой. Не істейміз енді? Мама. Досың, қараңыздар, достар, мынау нағыз африкандардың киген ғой, иә. Аса, сынаш, аса. Негр болып кетті, бері келші, негр. Ивана, ужас, негр ғой мынау. Не? Байлап қойдың ба, папай? Аңсарды байлап қойыпты ма? Я, я, кидем басын. Ана. Киет. Мынаның түрін не істейміз енді, ананың түрін? Аңсарға ұқсап кетеді, иә, түрлері, иә. Мына шаштары, мына қарасай, Аңсардың киімін киіп алыпты, Аңсардың шалбарын киіп алыпты, соскасын. Өлә, бұл боянам деп бетіне Балиса, сынаш, Балиса. Ей, Аңсар, Аянұр, боянам деп бетіне қара краска жағып қойған жоқ па мынау? Қарашы, бетін сүртіп көреміз ба? Балиса, сынам. Бетін сүртіп көреміз ба ананы? Жоқ, мен Балиса сынам. А, жынды ғой, қарасай, тап таза. Балиса, аса, шына, тыңдай. Аса, бояп қойдың ғой, сондай. Ей, тиме. Сондай ғой. Тиме, кет. Сондай ғой, Аса, қаяқ қойды ғой, я, аса, қаяқ қойды. Я, папа, я қойды. Ей, кет ары. Сынам. Ананы ба, ананың бетін сүртіп көреміз ба, не істейміз? Я. Қазір мен влажный салфетка алып келемін, жарай ма? Ұстап тұр оны, естен шығарма. Мен влажный салфетка алып келемін, бетін сүртіп көремін, шығарма. Достар, ананың қазір бетін сүртіп көрейін деп жатырық. Ужас болып кеткен беті. Или боянам деп қара краска жағып қойды ма, білмеймін. Шығарма, естен шығарма. И хочу. Ма, бетіңді сүртші сен. Сүрте аласың ба бетіңді? Сүртпейсің. Ма, бетіңді сүртші, ма, бетіңді сүртші, ма. Бет сүртіле ме екен, көрейікші, қан. Қан. Е, ағарып жатыр ғой мынау. Аңсар, сенсің ба? Кел, бетіңе не істеп тастағансың? Бері бетіңді сүртеміз ке. Сүрт бетіңді. Мама, ужас қылып тастапты ғой мынау. Өзіміздің Аңсар екен ғой. Неменеге танымайсың сен? Аңсар, қарашы маған. О, бізге пранк істедің, иә, сен, иә? Оңбағансың ғой. Бетіңді сүрт, бетіңді сүрт енді. Пранк сен, пранк. Сүрт, ойбай, қап қара қылып тастапты бетіні. Асым пранк. Бізге пранк істеген ғой бұл албасты. Мама, давай мен бұл бетін. Қан, бет сүрт, қан. О, аппақ болады менің балам. Қан, сүртші бетіңді. Сүрте ғой. Бұл ана краска не, көзге жағатын теньмен бетіне жағып, бояп тастаған ғой мен, типа қап қара боламын деп та. Өзің сен зор ағартып алғанбыз ғой, күнге шығармай, айналайын. Немене жағып жүрсің бетіңе? Қап қара негр болып. А? А, Аңсар? Неге жағып жүрсің бетіңе? Бетіне. Жақпа, давай, сүрт, анан қара, влажный салфетканы. Қап қара негр қылғасын. Түрің албастай болып қалған, қарашы маған. Сүрт бетіңді, бол. Енді ағардың. Менің Аңсарыма енді айналып жатсың сен. Енді олай істемейміз, иә? Пока де достарыңа. Енді олай істемейміз ба? Я. Ей, жан. Пока де. Папа. Ей,